Ал бүгіннен бастап Астанада сергек камераларының дерегі бойынша жазалау шаралар жүргізіледі. Бұл жүйе жылдамдықты асыру, қоғамдық көлік жолағымен жүру, сызықты кесіп өту сияқты бұзушылықтарды қарастырады. Жалпы жыл соңына дейін көпшілік жүретін жерлерде 13 000 камера орнатылады. Оның 3 000-ға жуығына жалпы бейнебақылау жүйесі енгізіліп, тәулік бойы жұмыс істейді. Астанадағы сурет және бейне жазу камераларының орналасу картасын citycams.kz сайтынан көре аласыздар.